Ағылшындар саудагерлерден Үндістан билеушілеріне қалай айналды. 16-шы ғасырдың алғашқы ширегінде Үндістанның солтүстігінде мұсылман мемлекеті Дели Султандығы өмір сүрді. 1526 жылы оны Орта Азиядан шыққан Бабыр жаулап алады. Бабыр бұрын Ферғанада және Кабулда билік жүргізген, ол Азияның атақты бағындырушысы Әмір Темірдің әулетінен шыққан ұрпағы болатын. Оның Ауғанстанда және солтүстік Үндістандағы елігі ұлы мағолдар мемлекеті деп аталды. Үндістанда мағолдар деп маңғолдарды атаған. Бабыр өзі құрған осы елігінде исламды мемлекеттік дін деп жариялады. Ал Үндістанның жергілікті халқы индуизм дінін ұстанатын. Маңғолдардың соңғы билеушісі Аурангзеб падишах билігі кезінде мемлекет 19 субаға, әкімшілік аймаққа бөлінді. Әр әкімшілік аймақ басында падишах тағайындаған субалар отырды. Маңғол империясының шекарасы үнемі кеңейіп отырды. Бұл кезде империяның құрамына Ауғанстан, Балх, оңтүстік Үндістан кірді. Феодалдық топтардың мұсылмандар мен үнділер болып бөлінуі елдегі мағол үстемдігін әлсіретті. Ұлы мағол мемлекетінде бүкіл жердің иесі падишах болып есептелді. Сондай-ақ джагир, заминдар, инам және уакф деп аталған әр түрлі феодалдық жекеменшіктегі жерлер де болды. Үндістанда жаңа заманда әр тілде, әр түрлі діндер мен діни сенімдер тұстанатын 20-дан астам ірі халықтар мен қатар, мыңға жуық аз санды халықтар және тайпалар өмір сүрді. Дегенмен Үндістанда халықтың әлеуметтік немесе ұлттық тегінен бұрын оның касталық тегі басты орын алды. Касталық жүйе жоғарыдан төменге дейін бөлінетін 4 сатыдан варнадан тұрды. Брахмандар – дін өкілдері, кшатрилер – билік өкілдері, әкімдер – әскери адамдар. Вайшилер – қауымның ерікті мүшелері, қолөнершілер мен саудагерлер, және шудралар – қауымның еріксіз мүшелері, құлдар мен малайлар. Үнді қоғамының аса кедей төменгі топтарын жеркеніш пен кесапаттылар деп атады. Тәджі Махал кесенесі мәңгілік махаббаттың ескерткіші ретінде ғасырлар бойы адамзатты романтикалық күйге бөлеп келеді. Ұлы мағолдар дәуірінен сақталған бұл сәулет кесенесін Үндістанда билік құрған Шах Жаханның сүйікті жары Мұптаз бегімге арнап салдырған. Аңыз бойынша қайтыс болған жарына арнап мәңгілік махаббаттың символы ретінде ескерткіш орнатқан. 18-ші ғасырдың ортасына қарай бір кездегі аса қуатты ұлы мағол мемлекетінің Үндістандағы билігі құлады. Үндістан жерінде европалық отаршылдардың билігі орнай бастады. 17-ші ғасырда европалық кейбір мемлекеттер үнді мұхиты арқылы сауда жүргізу және отарлар елену үшін Ост-үнді компанияларын құрды. 18-ші ғасырдың ортасында Үндістанды отарлауға ұмтылған европалықтардың ішінде аса белсенділік танытқандары француз компаниясы мен ағылшындық Ост-үнді компаниялары болды. Екі мемлекеттің арасында болған 7 жылдық соғыс нәтижесінде ағылшындық Ост-үнді компаниясы жеңіске жетіп, Үндістанды отарлауды қолға алды. 18-ші ғасырдың 70-ші жылдары Үндістанның ең дамыған бай аймағы Бенгалияны басып алды. Үндістанды отарлауға кең жол ашылғаннан кейін ағылшындардың сауда өнеркәсіп буржуазиясы Ост-үнді компаниясының Үндістанды жалғыз өзі отарлауына наразылық білдіре бастады. Ағылшын өкіметі 1773 жылы Үндістанды билеу жөнінде заң қабылдап, Үндістанды басқаратын генерал-губернатор қызметін тағайындады. Үндістандағы ең алғашқы генерал-губернатор болып, ағылшын Уоррен Гастингс тағайындалды. Үндістандағы мұсылмандар мен үнділер енді ағылшын отаршылдарына қарсы күресті. Отаршылдар Үндістандағы өз мүдделерін қорғау үшін
жергілікті халықтан жалдамалы, қарулы әскер жасақтарын құрды. Үндістанның ежелден өзінің тамаша қолөнері және сәулет өнерімен даңқы шыққан Бомбей, Мадрас, Калькутта сияқты ірі сауда орталықтары болды. Үндістан арқылы Европаның сауда керуендері Қытайға және Үнді-Қытайға саудамен барып, ол жақтан шығыстың тамаша қолөнер бұйымдарын, зергерлік заттарын, алтын, күміс, бағалы тастар алып қайтатын. 17-ші ғасырда негізі қаланған голландтық және ағылшындық Ост-Үнді компаниялары үнділерден әр түрлі маталар, қолөнер бұйымдарын сатып алып, оны Европаға апаратын. Ал Европадан әкелінген сапасы төмен, бағасы қымбат товарлар үнділерге керек емес еді. Европалық компаниялардың ішінен Үндістанда үлкен табысқа ие болған ағылшындық Ост-Үнді компаниясы болды.